Сәтбаев университетінің инженерлік орталығы екі бірдей зертханамен толықты. Оқу орында химиялық аналитикалық зерттеулер және геомеханика мен геотехника зертханасы ашылды. Мұнда өндіріспен ғылымды ұштастыруға бағытталған жобалар жасалады. Бүгін университет үш бірдей айтулы күнді атап өтті. Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығы оқу орының 90 жылдығы мен ғылым күнін бірге тойлады. Ғылым мен технология интеграциясына арналған конференция өтті. Мерекелік шаралар Қаныш Сәтбаевтың ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Биыл Қазақтан шыққан тұңғыш академик, алғашқы кәсіби тау-кен инженері Қаныш Сәтбаевтың мерейтойы мемлекет деңгейінде атап өтіледі. Ал өзінің есімі берілген университеттен талай геологтар, инженерлер түлеп ұшты. Қазақ ұлттық техникалық зерттеулер институты бүгінде ғылым ортасына айналған. Қазірдің өзінде геология, металлургия, машина жасау саласы бойынша 104 ғылыми жоба жүзеге асып жатыр. 18 миллиардқа 12 үлкен мегагранттар жасалып жатыр. Бұның бірінші мемлекет басшысы тапсырма берген бізге технопаркты құру, инженерлікті орталықты құру біздіге программа бөлінген 40 миллиардқа ақша бөлініп отыр. Осы жобалардың ішінде алдын ала жұмыстар біздің үлкен бағдарламалық, нысаналы бағдарламалық жобалар бар. Әр бағдарлама бір технопаркты құру үшін 4 миллиард бөлініп отыр. Инженерлік орталықты құру үшін 4 миллиард бөлініп отыр. Яғни ол жерде білім, ғылым, өндіріс, жергілікті атқарушы орган бірлесіп жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Бүгінде Қазақ даласындағы пайдалы қазбаларды ашуға түрен салған ғалымның арманы орындалып жатыр дейді Сәтбаевпен бірнеше рет кездескен ғалым Сұлтанбек Қожахметов. Қазіргі мына Балқаш заводы дүниежүзінде белгілі. Ал енді өзі төл өндірісі деп айтайық, жезқазған заводы. Ал енді мінекей қазірдің өзінде сол уақытта геологтарымыз тапқан Бозшакөл, Ақтоғай деген кен орындарында 2-2-ден 4 обогатительный фабрика салынып. Алла жазса, біз осылардың жұмысын бәрін қосқанда, ең негізгі қанекеңнің арманы, кем дегенде бір 500 000 тонна біз мыс беруіміз керек еді. Мінекей осы заводтар, фабрикалардың бәрін қоссақ, барлығының қазір беріп отырған мысы сол 500 000 тоннадай болып отыр. Ұлттық кітапхана мен мемлекеттік архив мерейтойға орай өздерінде сақтаулы тұрған Сәтбаевтың жеке құжаттары сол кезде газет беттерінде жарияланған мақалаларды ұсынды. Кен орындарын ашумен қоса Қаныш Имантайұлы өнер мен мәдениетке, әдебиетке жанашыр болған. Оған осы жазбалары дәлел. Біз Қанышты осы уақытқа дейін жалпы көпшілік қауым геолог ғалым ретінде танып келдік. Бірақ Қаныш керемет жазушы, Қаныш керемет әнші, Қаныш керемет актер, Қаныш керемет алгебра оқулын жазылған педагог, Қаныш керемет ер едіге деген дастанды құрастырған ғалым болды. 8 қыры 1 сырлы. Мысал үшін 24 жастағы бозбала Қаныш Семей қаласында жарық көрген Қазақ тілі газетінде Обаған деген прозалық шығармасы басылады. Ғылым мен технологияның интеграциясына арналған халықаралық конференция ғалымдар, инженерлер, өндіріс пен бизнес өкілдерін біріктірді. Басқосуда энергетика, экология, тау-кен өнеркәсібі, ақпараттық технологиялар, металлургия, геологияға қатысты мәселелер талқыланды. Бұл жиын ғылыми зерттеулерді дамытуды, саланың өзекті мәселелерін бірге шешуді, ғалымдар арасындағы ғылыми диалогты ынталандыруды көздейді. Қарлығаш Қайыпбекова, Сержан Жұмабаев, 24 KZ, Алматыдан.